Батыс Қазақстан облысында Рашков газ конденсатты кен орны пайдалануға берілді. Жаңа нысанда жылына 1 миллиард текше метр табиғи газ бен конденсат өндіріледі. Қазмұнайгаз кәсіпорнының 50%-дық үлесі бар екен орнын тікелей эфирдегі телекөпірде үкімет басшысының қатысуымен іске қосылды. Бәйтерек ауданындағы кен орны 15 жыл бұрын барланып, жер астында газдың мол қоры бар екені анықталған. Рашковтан жылына 1 миллиард текше метр газ, 500 мың тонна конденсат өндіріледі. Алынған шикізат Жайық мұнай зауытында өңделеді. Былтыр президент Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев мұнай газ саласын жандандыру бойынша бірнеше тапсырма берген болатын. Сол жаңа тапсырмалар аясында біз биыл 3 газ кен орнын іске қостық. Яғни мамыр айында оңтүстік Ақсай, желтоқсан айының басында шығыс Өріктау, енді міне Рашков кен орнын іске қосып жатырмыз. Өнеркәсіптік ірі жобаға 500 миллион ақш доллары көлемінде инвестиция қойылған. Кен игеруші Урал Ойл энді газ акциясының 50%-ы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының үлесінде, қалған бөлігі Мажарстан мен қытайлық кәсіпорынның еншісінде. Жобадағы компаниямыздың үлесі 27,5%. Қазақстан экономикасының дамуына елеулі үлес қосамыз деп сенеміз. Тауарлы газ ішкі нарыққа жіберіледі, ал конденсат мұнай газ зауыттарына тасымалданады. Сондай-ақ енді аймақ сұйытылған отыннан да тарықпайтын болды. Сүйтілген мұнай газы айына шамамен 7-8 мың тонна өндірілетін болады. Мысалы, Батыс Қазақстан облысының қазіргі тұтыну көлемі шамамен 4-4,5 мың тонна. Жобаның құрылысына 500-ге жұмысшы тартылса, қазір іс басында 80 адам еңбек етеді. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.